тыңдау listening өте маңызды бөліктердің бірі ағылшын. Себебі мысалға натуралды үйренген кезде балалар қарасаңыз, олар бірінші тыңдап түсініп үйренеді, содан кейін барып олар сөйлеуді, жазуды, оқуды үйренеді. Бүгінгі кеңесіміз өте қысқа болады, мен тез айтып тастап ертерек үйге жібере беремін. Бұл тыңдауға байланысты. Мына сайтқа кіріп көрсеңіздер, www.esl-lab.com esl-lab.com осы сайтқа кірсеңіздер, көптеген тыңдау жаттығулар бар. Және ол бөлініп қойған, жаңа оңайы бар, орташа, қиын деген әртүрлі категорияларға бөлінген, әртүрлі тақырыптарды қамтиды. Қызық тақырыптар бар. Осыны бос уақытта тыңдасаңыз тек қана қызық емес, оның артында сұрақтар болады. Сол сіз қаншалықты түсінгеніңізді сол тест сұрақтарына жауап беру арқылы, кейін балыңызды шығару арқылы, былай өзіңізге бір ермек ретінде пайдаланып отырсаңыз, естуіңіз арта береді. Қазақ тілінде ең жиі қолданатын көмекші сөз алам деген сөз. Бар алам, кер алам, күт алам, көмек саласың ба? Енді осы ағылшын тілінде can деген модуль етістігі алмастырады. Бұл canнің ең бір керемет жері, ережесі өте оңай. Бастауыш, одан кейін canнен кейін етістіктің негізгі формасы келеді, және ережесі қатып қалған ереже, canнен кейін келетін етістікке ешқашан жалғанбайды. Енді бұның болмыс түрін айту үшін осы canге can'ті жалғайсыз. Мысалға I can help you, мен сізге көмектесе аламын. Енді can't жалғайсыз, мен сізге көмектесе алмаймын. I can't help you. Енді мұнан алдына қоя салсаңыз, бұл сұрақ шығады. Can I help you? Сізге көмектесе алам ба? Енді бұл қандай кезде қолданылады? Бұл ағылшын тілінде қабілетті білдірген кезде, мысалға I can drive, мен ID аламын. Мүмкіндікті білдірген кезде you can do it, сен бұны істей аласың. Рұқсат немесе тиімді білдіреді, мысалға you can play here, сіз бұл жерде ойнай алмайсыз. Енді өтінішті білдірген кезде can you help me? Міне форма естеріңізде болсын. Subject, can, сосын етістіктің ешқандай жалғаусыз негізгі бейс формасы деген модуль бар. Бұл қазақтарға өте керек, себебі бұл кеңес беретін нәрсе. Біз өз кеңес бергенді жақсы көреміз ғой. Сұрақ ішпегенің дұрыс, мында түскенің дұрыс, мында бармаған дұрыс деген сияқты сөздердің бәрін осы should береді. Мысалға you should learn қазақша үйренгенің дұрыс. We shouldn't speak in Russian. Біз орысша сөйлемегеніміз дұрыс. Яғни болмысыз түрінде өткен can сияқты нотты қоса саламыз. Сұрақ қойған кезде осы should'ты алдына шығара саламыз. Should I learn it from internet? Бұны интернеттен үйренгенім дұрыс па? Енді бұл қай кезде қолданады, жаңа айттық. Кеңес берген кезде, ұсыныс айтқан кезде, негізінен сол кезде қолданады. Және кейбір уақыттарда бұл осы сәтте болып жатқан нәрсе немесе келе жақта болатын нәрсені болжам түрінде қолданады. Тура қазақ тілі сияқты. Мысалы, қазақ тілінде сіз айтасыз, ол қазір үйде болу керек. Болжам ретінде айтып тұрсыз, бірақ форманы қарасаңыз, ол үйде болу керек деп нұсқау беріп тұрған сияқтысыз, бірақ мағынасында ол үйде болу керек. Қазір звондап көрші, немесе Димаш келесі турда жеңу керек. Тура сол сияқты бұл жерде де he should be at home now. Ол үйде болу керек. Димаш should win tomorrow. Димаш ертең жеңу керек. Яғни жеңетініне болжам жасап тұрсыз.